Әр түрлі жастағы көрермендерге арналған. Арман Бердалин, айтыскер ақын, жазушы, саясаттанушы. Менің әкем 1943 енді құжат бойынша 43 деп отыр. Бірақ өзі 1944 жылым деп отыратын. Осы 90 айында енді ол кісілер нақты күндерін білмейді. Шамасы ол қар қалың еді дейді. Анасы сөйтіп айтқан екен, шамалап сол 90 ай деген екен. Бурабайдың төңірегінде Жаңа Талап деген бір ауыл бар, сол ауылда дүниеге келген. Ал анам ол Бурабайдан бір 100 шақырымдай жерде Алқатерек деген ауылда дүниеге келген. Ол кісі 1946 жылғы әкем балалық шағын көп айтатын. Менің әкемнің балалық шағы өте қиын болды. Ол кісі 3 жасында әкесі қайтыс болған, 13 жасында анасынан айырылды. Сөйтіп туған апа жездесінің қолына кетіп, бұл жаңағы өзінің туған елінен біраз жырақ жерде Айсары деген ауылға апасы ұзатылып, сол кезге жаңағы анасы, мен көзім тірі кезімде сені сол апа жездеңе аманаттап кетейін деп, сол Айсарға барып, апа жездесінің қолына тапсырып, анасы сол жерде дүниеден өткен болатын. Кейін бірақ біраз уақыттардан кейін бір немере туыс болып келетін ағалары әкемді қайтадан сол Жаңа Талап ауылына алып кетіп, бірақ ол жердегі кейінгі көрген қорлықтарын, қиындықтарын, олағы қанша жерден туыс болғанымен де өте бір қатты адам еді дейді. Сол кісінің әкемнің айтқан әңгімелерін тыңдаған кезімде біздер үшін бір ертегі іспеттес көрінетін. Бірақ сол әкеміздің қаншама қиындықтарды көргенімен, қаншама қиындық, соны енді ұрпағым көрмесе екен деп, барынша ол кісі күні түн демей жұмыс жасап, біздерді толықтай, мен оқи алмадым, мен оқытатын адам болмады, бірақ сендер оқыңдар деп, біздерді ешқандай жұмыс шаруаға да салмай, барынша оқуға барлық жағдайын жасады. Ал анам енді ол кісі әкесін де көрді, анасын да көрді, сол кісілердің қолында болды. Бірақ деген өзінде сол замандағы адамдардың қайсысын болсын шекесі шылқып отырған шамал еді. Ол кісілер де жоқшылықты көрді, таршылықты көрді. Сондықтан болар өте қанағатшыл ол кісілер. Маған сол әкемнің бір ауыз сөзі бүкіл өмірімі жетіп болды. Ол кісі жаңа 40 жыл қой баққан шалдың баласымын мен. Сол әкемнің 40 жыл қой баққан адамның маған айтқан өсиеті біреудің алажыбын аттама. Сондықтан да біздер де өз кезегімізде жүрген жеріміз ұрпақтарымызға, айналамызға осындай сөзді, нақыл сөзді жеткізетін болсақ, бәлкім ертең бір жақсылық пен жамандықтың ортасында таңдау екі жол алдына түскен кезде, сол әкенің, сол ананың сөзі есіңе түскен кезде міндетті түрде жақсылыққа қарай бет түзіп, жамандықтан өзін тыятын болады деп ойлаймын әр адам. Бір әкеммен қажылыққа барған кезде, екіншісі анаммен қажылыққа барған кезде. 2011 жылы Алла нәсіп етіп, әкем екеуміз қажылық сапарға аттандық. Бұл енді әкеңмен қажылыққа бару дегеніңіз сөзбен жеткізіп, тіпті сөздің адамы болған біздер үшін ақындардың өзіне де сөзбен жеткізу оңай емес. Сол жердегі әсер, сол жердегі дүние, себебі жетімдіктің әбден зарын шеккен, жоқшылықты көрген адамның былайша айтқанда арманы орындалып, баласымен бірге қажылыққа барған әкенің жағдайын көру, әкенің қуанышын көру, ол мен үшін де үлкен бір сөзбен жеткізсіз сезім болатын. Кейін жаңағы араға 2-3 жыл салып, анамызбен 2014 жылы барған болатынбыз. Ол жердегі де анамның разылығын білдіріп бата берген сәті, бұл да бір нағыз мойнымдан бір перзенттік, аз да болса
бір міндетім орындалғандай сезініп, бір қатты шаттанғаным, қатты қуанғаным есімде. Әкем де, анам да өтірік айтпайтын адал адамдар еді. Анам қазір ортамызда бар, өкінші көрі, әкеміз жаңа қаржылығына барып келгеннен кейін екінші жылында, 2012 жылы дүние салған болатын. Бірақ ол кісілер ешқашан өтірік айтпайтын, сол көрініс әлі көз алдында, қандай нәрсе болса да, ол өздеріне зиян тиетін жағдай болған өзінде де шындықты айтып, аққа құдай жақ, бірақ ол кісілер арғашында сол жолды таңдайтын болған. Сол біздер үшін де қайталанбайтындай сондай бір біз үлгі алатындай дүниелер жасап кетті. Сондықтан біз де қазір өз кезегімізде ұл қыздарымызға, тәрбиелеп отырған ұрпақтарымызға сол аталарынан, әжелерінен қалған дүниені төкпей шашпай сол кісілерге жеткізу біздің мойнымыздағы бір үлкен міндет іспеттес. Сондықтан жаңа әкеге қарап ұл өседі, анаға қарап қыз бой түзейді дегендей, менің әкем мен менің анамнан қалған біздер үшін әкенің қаны мен ананың сүтімен дарыған қасиет пе деп ойлаймыз. Ердің міндеті жаңа табыс тауып үйіне алып келсе, оны ары қарай жаңағы балалардың тәрбие жағы, негізі анадан артық тәрбие беретін адам жоқ. Себебі жаңа айтып отырмыз ғой, ананың сүтімен дарып, сүтпен кірген мінез сүйекпен кетеді дейді. Сол балаға қазіргі көрген білгені сол аналар үйретіп жатыр. Бауырлар, мені бұның өзі бір үлкен бөлік оқиға, менің анам 14 құрсақ көтерген адам. Бірақ біз 14-тен 5-еуміз ғана тірі қалдық қазіргі таңда. Яғни сол әкеміз де, анамыз да зор сынақты басынан кешіріп, 8 ұл бір қыздарынан айырылып қалған болады. Біздер кейін жаңағы 4 қыз, яғни мен 4 апам және мен қалдық. Мен кенжесімін, сондықтан енді үмітін үзген шағында енді бір ізімді жалғастыратын ұрпақ қалмай ма деп әкем айдалада қой бағып зар жылап жүрген кезде біз дүниеге, мен дүниеге келгенімде сол армандап, атымды арман деп қойған екен. Кейін бірақ араға біраз жылдар салып, ата-анам біздің ауылда бір оқиға болып, әкесі мен анасы қайтыс болған бір шаңырақ болып, сонда 5 апалы сіңілі қыздар жетім қалған болатын. Сол 5 қызды ата-анам асырап алып, біздер үйде 10 болып, мен жаңа 9 қыздың ортасында өскен едім. Біздер сол әкешем сол 5 жетім қыз баланы алатын кезде нағыз тоқырау заман басталып кетіп еді. 90-шы жылдар. Сол кездері елде ұн болмай жұрт кебегейлеп жеп жатқан кездер болатын. Сол кезде біздер өзіміз 5-еуміз, 5-еуінің үстіне әкем 5 қызды аламын деген кезде ауылдың директоры, мен мұндай шешім қабылдай алмаймын, бұныңызды мына 5 қызды бере алмаймын деді. Бұл үлкен жауапты дүние. Жұрт өзінің 2 баласын асырай алмай жатыр. Сіз 5-еуінің үстіне 5-еу болсаңыз қайтып күн көресіз деген сөздерді айтты. Бірақ әкем табандылық танытып қоймағаннан соң бұл кісі аудан әкімін шақырды. Аудан әкімі де жаңағы бұлай болмайды, біз сізге бере алмаймыз. Енді тіпті алғыңыз келсе біреуін алыңыз, қалған төртеуін қазір бөліп берейік деген кезде әкем бұл саған мал емес, бөліп беретін. Барлық бір жерде өссін деп ақыры қоярды қоймай жүріп алды. Сол кезде ауылдағы адамдардың біразы күлген болатын. Ертең байқа, нан таппай тереземізді тықылдатып көше кезіп кетіп жүрме деп әкеме күлді. Біз жаңағы бұл қыздарды тамыз айында алдық. Қыркүйек айына қарай ма, қараша айына қарай ма, апыл-құпыл келіп, Қанат Кенжебек деген ағайынды 2 азамат келіп, біздің ауылға диірмен салды. Бұл диірменнің біріншіден пайдасы, жұрт бидайларын үктіріп алу үшін неше түрлі КамАЗ бен трактормен келетін болды, біздің ауылға жол ашылды. Яғни тіршілік көзі пайда болғандай болды. Екіншіден жаңағы халыққа жұмыс пайда болды. Сол күндердің бір күні жаңағы ағайынды жігіттің үлкені келіп, біздің үйге келіп, әкемізге осындай бір 5 жетім баланы асырап алды деп естідік. Сол рас па, соны білейін деп келдім деді. Сол кезде әкем, иә, болған жағдай бар, міне жуырда ғана қалдық деп еді. Бүгіннен бастап сіздердің ішіп жемдеріңіз, ұн нандарыңыз менің мойнымда болсын деді.
Сөйтіп, үлкен бір бөлмеміз бар еді. Сол бөлмені, яғни полынан паталогына дейін, төбеге дейін онды үйді де тастады. Және ай сайын 6 қаптан тегін берем деді. Оның үстіне ауылға және нан пісіретін наубайхана салды. Сіздер үшін тәулігіне неше нан алам десеңіздер де, қай уақытта барып алам десеңіздер, сіздер үшін тегін деді. Сөйтіп енді бір қызығы, бізге күлген адамдар, нан сұрап кетпе деген адамдар, әлі есімде 5 литрлік капрал шелекпен келіп, біз неде нан он сұрайтын болды жаңа, он барыңыз бар ма деп. Екінші бұдан алатын ғибрат, біз содан кейін бір 5-6 жылдай тұрдық ау сол ауылда. Біздер осы балаларды алған кезде, бір айға толар толмаста осы диірмен ашылды, біз көшіп кеткеннен кейін бір айға толар толмастан кейін диірмен жабылды. Яғни Алла Тағаланың осы 5 қызға деп өлшеп, пішіп берген несібесі рызығы дейді мен дегеніңіз. Өзім отбасым, жұбайым мынау Қостанай облысы Әулиекөл деген жерден. Осының мамандығы журналист. Негізгі мамандығы журналист. Сол жердегі Қостанайдағы Ахмет Байтұрсынов атындағы мемлекеттік университеттің журналистика факультетін қызыл диплом аяқтаған болатын. Жаңағы айтқандай, 4 ұлым, 1 қызым бар. Кейде әлбетте енді қолда барды, алтыны қадыры жоқ дейді. Әлі де шіркін ай әкем бар болған кезде, алып баратын әлі талай жерлерім бар еді. Көрсететін тағы да біраз дүниелерім бар еді. Шіркін ай бар кезінде бағаламаппыз. Бәлкім жұмыс істеп жүрдік, бәлкім сол кездері айтыста да жүрдік. Көп көңіл бөле алмадым деп өкінем деген өзінде де енді соны барымызша қолымыздағы бар анамызға осы жағдайларын жасасақ, барам деген жеріне апарып, кием дегені кигізіп, жеймін деген жегізіп, яғни бізді қанаттыға қақтырмай, тұмсықтыға шоқтырмай өсіріп, өндірген, жеткізген осы ата-аналарымызға барымызша қызмет ету керек қой. Бірақ әлі өзім толыққан осын барлығын жасап болдым деп айта алмаймын. Екеуінің, қазір біз күлеміз, екеуінде мінез құлқы аумайды бір-бірінен. Анамның кейде бір қожа насырлығы да болып жатады. Бір күл көгімізді қарық қылып жататын кездері болады. Қазір енді сол жарының да бойынан ақырын табылып жатырды сол қасиеттері, сол күлеміз. Бұл қазақтың қалт айтпайды халық дегенмен жаңағы ененің топырағынан дегені бар. Сол жаңағы біраз ұқсастықтар бар. Кез келген атана әйтеуір бір адал сүт емген, бір көргенде елдің қызын ал деп айтып отыратын. Мен өзім 20 жасыма толар толмас шағымда үйлендім. Сонда жаңағы әкем де анам да, әкем де тірі кезінде сол жарыма көп батасы беріп жататын. Ойлаймын, сонда әкешемнің көңілінен шықты ма деп. Себебі атанаңды қартайған шағында қолына жылы су құйып, барын баптап беріп отыратын болса, одан артық ешнәрсенің қажеті жоқ. Ананың кез келген тамағы деген ол тәтті ғой. Себебі қазір енді жарымыздың тамағын жеп жүрміз ғой деген өзінде де анда-санда сағынған кезде анамызға құймақ құйдырып, бауырсақ пісіріп бер деп өтініш жасаймыз. Себебі ол балалық кезіңнің дәмі. Ол жаңағы шын мейіріммен енді әйеліңді қастықпен жасамайды ғой, бірақ деген өзінде анаңның жасап берген дүниесі ерекше болады екен. Сен таланттысың, жетер ойлаған мақсатыңа жетпей қоймайсың деп үнемі айтып отыратын. Сол сөздері кәдімгідей адамға қанат бітіретін. Бізде қазір осы жетіспей жатыр. Әлбетте жоғалтып алып өкінгеннен қолында барда бағасын білген жақсы ғой. Мен қазір әкемді қатты сағынамын. Бәлкім ойлаймын, қазір бір түсімізді бір көруге зар боп қалдық. Әкемді бір анда-санда түсімде көріп отырамын. Сол күні таңертең оянғанда бір менен бақытты адам болмайды. Себебі әкеммен тірідей қауышқандай боламын. Сондықтан бұл ертең түбінде әркімнің басына келетін жағдай. Ата-анаңды барынша қадірлеу керек. Мен өзімнің замандастарыма, әне қарындастарыма айтар насихатым сол, ертең өлшеусіз өкінішке қалмас үшін қазірден бастап ата-ананың қас-қабағын бағып
солардың батасын алып қалуға тырысыңдар.